қайырлы күн баршаңызға, сіздер мен Динара. Бүгін осындай бауырдан жасалған котлеттің рецептісімен бөлісетін боламын. Жасалу жолы жеңіл, үйде бар заттармен жасалады. Бізге керегі картоп, бауыр, пияз, жұмыртқа, сүт, ұн, дәміне қарай тұз, бұрыш және сода. Мен алдын ала барлығын осылайынан көбіктап турап, дайындап алдым. Және осында измельчатель, блендер, болмасы, мясорубканың көмегімен бәрін майдала болсаңыздар болады. Барлығын жақсылап араластырып алғаннан кейін осылай басқа тысымызға құйып, екі жұмыртқа, тұз бен бұрыш дәміне қарай және сода салып араластырдым. Және бір пиалай сүт, керегінше ұн. Ұнды қатты қою қылмай, орташа қоюлықта салып алсаңыздар болады. Соданы не үшін салдым? Соданы мен котлеттеріміз кішкене көтеріліп пісу үшін салған болатынмын. Енді қызып тұрған майға сылайынан бір қасықтап құйып, алда артын қызарғанша қуырып алатын боламын. Сіздерде жасап көріңіздер. Үйдегі бар заттармен жасалатын котлеттің түрі. Ассортиға, қонақ күткенде ассортиға қойсаңыздар да әдемі болады. Міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Сіздермен болған Динара. Арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.